Мен керекпін ба бұл өмірге деген ниетпен келеді 3 жасқа дейін. Халқыма да бір үлесімді қоссам деген ниет болды. Сөзге қазір ешкім білесіз, кім сенбейді. Өйткені бізде мысалы шаблонды түрде бір осылай жасалу керек деген бар. 5 жылдан кейін не дипломға ғана қарамайды. Сәлем достар, Оятай Айдарының кезекті санымен сіздердің алдарыңыздамыз. Бүгінгі біздің қонағымыз бизнес-тренер, психолог, коуч, эмпатия тұлғалық дамыту орталығының директоры Жасұлан Сейітқалиев. Жасұлан мырза, қош келдіңіз. Қош көрдік. Жасұлан мырза, жалпы сіз халықаралық қатынастар мамандығын аяқтағаннан кейін 8 жылға жақын уақыт сыртқы істер министрлігінде консулдық қызметті атқарып, халыққа қызмет етіпсіз. Енді содан осы психология саласына, бизнес-тренинг саласына қалай келіп қалдыңыз? Не түрткі болды? Жалпы рахмет сұрағыңызға. Бұл жерде енді жиі қойылатын сұрақтардың бірі. Жалпы халықаралық қатынастарға жалпы көптеген жастар секілді мен шет тілдерін оқығандықтан шетелге шығуға армандадым, мақсат көрдім. Одан кейін жалпы осы қызметті атқара келе шет адамдармен, шетелдің азаматтарымен сұхбаттаса келе өмірлік жалпы шетелдерге көптеген шығып, мәдениеттерін, салт-дәстүрін барлығын бірге зерттей келе осы саланың жалпы қарым-қатынас саласын не көбінесе зерттей бастадым. Одан кейін жалпы өмір бойы біз тұлға ретінде дамығандықтан мен ары қарай өзімдік бір ішінде әрине костюм шалбар киіп бір жақсы бір беделді бір жұмыс атқардық, ол үлкен бір өмірлік мектеп болды десем болады. Ал енді тұлға ретінде бір іштей бір кезең келді, бір осының барлығын жалпы адамдарға өмір үйретуді емес, жалпы осы білімімізді, тәжірибемізді бөлісуді жалпы басқа халқыма да бір үлесімді қоссам деген ниет болды. Осы қарақос бауырларымызға жалпы қаншалықты осы өмірде жұмыс істейтін, бір әлемді халықаралық дәрежедегі осы барлық жұмыс істейтін құралды, өмірлік құралдарды, заңдылықтарды бөліссем деген ниет болды. Одан бірден бір себеп, тек қана басқа адамдарды жалпы бөліссем емес, өзімді сол салада жалпы өмірлік дамысам деген ниет. Осы салада келдік. Енді сыртқы істер министрлікпен жалпы отбасы құруым бір жылда келді. Сәйкес келді. Сондықтан жалпы отбасыға келген кезде көбінесе бір әлі де үйренуім көп деген мағлұматтар алуым керек екенін, жалпы осы психология саласынан, салт-дәстүрден және шариғаттан көптеген бір зерттеулерді қарастыра бастадық. Достар, сіздерге тағы да керемет бір сыйлығымыз бар. Осы бүгінгі сұхбатты толығымен көріп, сұхбаттан өзіңіздің алғаныңызды, түйгеніңізді қысқаша комментарийға жазып қалдыратын болсаңыз, сізге Жасұлан мырзамен бірге бір сеанстық коучинг алу мүмкіндігі сыйлайтын боламыз. Жалпы жеке даму, бизнесқа байланысты келіп Жасұлан мырзадан кеңес ала аласыз. Егер Алматы қаласында болмасаңыз, онда басқа қаладан онлайн режимде кеңес алу мүмкіндігі бар. Мүмкіндікті жіберіп алмаңыз. Сол психология саласына келуіңізге сіздің жұбайыңыздың мамандығы әсер еткен жоқ па? Жалпы психология саласына өмірлік бір керек сала болғандықтан бұл бұрыннан да керек болатын. Жалпы бірге жолдасымның жалпы өзі өзгере бастағаннан кейін мен психология саласынан бір қызығушылығым артты десем болады. Бірақ жалпы бірге бір уақытта отбасы құрғаннан кейін бірге келдік десек болады. Өйткені отбасылық кедергілер бір кезеңдерге келген кезде сол кезде өзіміз іздене бастадық. Атап өту керек болды дейсіз ғой. Тамаша. Сіз кейін Атамекен кәсіпкерлер палатасында жұмыс істеп, бұл жерде жылдық қорытынды бойынша үздік тренер деген атаққа ие болдыңыз. Одан кейінгі жылдарда жобаны үздік насихаттаушы деген марапаттармен марапатталдыңыз. Жалпы осы марапаттарға ие болуыңызға, осындай жақсы нәтиже көрсетуіңізге сіздің өзіңіздің көшбасшылық қасиеттеріңіз көмектесті деп ойлайсыз ба? Енді жалпы өйткені бұл бизнес тренинг саласы бірден жақсы сөйлеп, керемет сөйлеп, жалпы тек қана әдемі сөйлеп айту ғана емес, өзіне үлгі тұтып жауапкершілікті ала отыра адамдарға бір сөздік энергиясын жеткізе білу. Сондықтан сөзге қазір ешкім білесіз, ақпарат заманы ешкім сенбейді. Сондықтан бұл жерде көшбасшылық қасиеттердің рөлі үлкен. Өйткені неге? Үлкен топ жалпы бұл қасиет, Атамекен палатасы
бұл жерде үлкен бір әлеуметтік жоба бастау жобасында. Мен бұрыннан өзім мақсат тұтып, өзі көретім жаңа айтып өттім ғой. Жалпы аудандарға да осы ақпарат жетсе екен деген бір ниет болатын. Сондықтан барлығы бірге бізде кімдер жұмыссыздар, өз-өзін жұмыспен қамтығандар және бастауыш кәсіпкерлер келді. Ол кісілердің енді шынайы іштегі бар қабілеттіліктері, мысалы бір себептермен ол ішке ашылмауына мүмкін, соны көшбасшылық біріншіден сол көзқарасты іштегі жаңа айтасыз ғой, оятайық деген бір ниет болды. Одан кейін сүйікті ісімде жүргендіктен мен бір үлкен бір оны жұмыс ретінде көрген жоқпын. Сондықтан бұл бірден бір себебі де сол болды. Иә, жауапкершілікті көшбасшылық деп жатамыз ғой. Көшбасшылық қасиеті ол туа бітетін нәрсе ме, әлде кейіннен уақыт өте келе қалыптасады ма? Бұл жерде енді жалпы бірден статистика бойынша иә, бұл туа жаңағындай бітпей, керісінше бір үйренетін дағды, иә. Ал бізде мен осы академия, тұлғалық дамыту академиясында біз не істеп жатырмыз? Іштей сол бар көшбасшылық қабілетті, жасырын қабілетті, иә, соны біле-біле, иә, үйрене, соны аша білу. Жалпы мына психология саласында бұл зерттелген мәлімет, әр баланың жалпы іштей қабілеттілігі болады. Иә, күшті жақтары, көшбасшылық қасиеттері 14 жасқа дейін, оны біз үлкендер, әлеуметтік қоршаған орта, ата-аналар, жаңа тәрбиеге араласатын адамдар іштей аша білуіміз керек. Өйткені ананың құрсағында перзенттің 40 күннен кейін пешенесінде, маңдайына бір өмірлік сценарийлар жазыла бастайды. Өмірге келеді, одан кейін бұл қай отбасына келеді, қандай сөздермен, қаншалық бір энергиямен, қаншалықты күтеді, одан кейін қандай бір бағыт, бағдар береді, қандай сөздермен оны бір өмірге керексің ба деген сияқты сөздердің үлкен ролі, соның барлығы не, сол көшбасшылық іштегі жасырын қабілеттіліктерді аша біледі. Одан кейін дағдыланады. Не істейді? Бірінші үйренеді, иә, бір мақсаты, міндеті ата-аналардың соны дұрыс бағыттай білу, көрсете білу, бала соны шындала келе, қателесіп болсын, басқа болсын, үйрене келе, ол біраз уақыттан кейін істейді, дағдыланады, одан кейін бұл автоматты түрде барлығы неге жүзеге асырылады. Мысалы енді бізде өмірде алайық, жалпы көбінесе біз ата-аналар бір қамқоршы ретінде жаңағыдай өзіміз бір махаббатты одан тым артық беруімізге мүмкін, ол не, балаға соны үйренуіне бір кері әсері тигізуіне мүмкін. Сондықтан бұл жерде іштегі бар қасиеттерді ата-ана барлығы білсе, одан кейін оның барлығын жаңа дағдыланса. Сондықтан бұның барлығы жалпы кішкентай бала кезінде мысалы мақсатқа жеткісі келеді, бір нәрсе алғысы келеді, немесе жүргісі келеді, ол құлақ болғаннан болсаған жүруге болмайды деп ешкім айтпайды ғой. Сондықтан бұл жерде барлығы ол мақсат тұтып, соны демеп жіберіп, сол қасиетін анықтап жаңа білу. Мысалы осы көшбасшылықтың дәні барлық балада бар. Егер ата-ана оны суғарып, дұрыс жақсы күтім жасайтын болса, кез келген бала көшбасшы бола алады десек. Жалпы иә, бір дәні десек болады, бірақ енді бұл жерде жалпы суарып деген кезде бұл өзі тікелей араласып кетпей, суарып деген сөзбен, өзі іспен емес, мысалы барып өзінің орнына жасап кетпей, иә, бағыттаушы. Өйткені бір жалпы жаңағы коуч, тренер болдық десек болады. Неге? Өйткені сол мүмкіншілікті көре отыра, ішкі қабілеттілігін сол жеке тұлға ретінде біле отыра, өйткені әркімнің тілі әртүрлі ғой, соны біле отыра, одан кейін бағыттау. Өйткені бізде мысалы шаблонды түрде бір осылай жасалу керек деген бар, бірақ бәлкім ол тура сол балаға сәйкес келмеуіне мүмкін. Сондықтан баланың ішкі қабілеттілігін, күшті жақтарын анықтай келе бағыттай. Мысалы практикалық жүзде бізде балаларды осы академиямызға алып келеді, біз не істейміз? Бірден бірінші ата-анаға бір консультация немесе бір кеңестер бермес бұрын балалардың ішкі себептерін анықтаймыз. Өйткені біз ол бәлкім жаңағындай себеп несін айта саламыз, бірақ ол өзекті бір түбірі болмауына мүмкін де. Сондықтан біз анықтай келе, барлығын қоса келе, одан кейін дағдылысы, басқа да әлеуметтік нелері, өмірге деген көзқарасы, қабылдауы, отбасын қабылдауы, соның барлығын ескере келе, одан кейін ата-анаға сіздің балаңыздың осындай бағдарламамен жұмыс істеңіз, осы баланың қабілеті сол кезде ашылады деп рецепт жазып бересіздер. Иә, былай айтсақ солай ғой. Енді көшбасшылық дағдыны
қалыптастырса деп жатыр ғой. Сал бала сол дарын қалыптастырды деді. Онда ол көшбасшылықты осы қоғамда өмірде қай жерлерде пайдалана алады? Енді жалпы керемет сұрақ. Бұл енді айтайық, көшбасшылық қасиеттерді, я қабілеттіліктерді жалпы өмірдің барлық саласында қолданады десек болады. Өйткені бұл жалпы бірақ саланың тұрғысынан емес, бұл басқада өмірлік. Неге? Өйткені мысалы балабақшаға барады, я балабақшаға барғаннан кейін қарым-қатынас жасайды, оның мектепке барады, өзіне деген сенімділігі, оны қаншалықты іске қосылып бірге бірігіп жұмыс жасауы, басқа балаларды түсіне білуі, одан кейін барып тұрып өзіне өзін бір жаңа таныта алуы, шешім қабылдауы, иә, бір жағдайға келген кезде ол тұрып ата-анасына сеніп қалса, ол дағды дағдыланбаса, ол не істейді? Бір кедергі. Ал ол өмірлік сатыда достасып басқа адамдармен қарым-қатынас жасай білуі, дұрыс барып сұрай алуы, бизнесте жалпы кәсіпкерлікте жұмыста болсын, өзін өзін қоршаған ортада өзін бір сенімді ұстап тұлға ретінде жан жақты дамуы барлық салада қолданса болады. Өйткені бізде жалпы мынандай тек қана жаңағыдай бір осы салада ғана керек, басқада керек жоқ деген нәрсе жоқ. Сондықтан бұл өмірлік керек. Қазір 25-ші ғасырдың жалпы тек қана мамандық таңдау кезінде тек қана бір мамандық қана таңдап қоймай, жан жақты болуға осы 21-ші ғасырдың қандай дағдылар, қандай әлеуметтік осы тұрып жаңа soft skills деп жатамыз, ол қандай дағдылар кейткені қазіргі бір 5 жылдан кейін не дипломға ғана қарамайды, осы өмірлік адамгершілігіне қаншалықты дағдыланған, қаншалықты қоршаған ортамен жұмыс жасай алады, эмоционалды түрде өз өзін басқарып жауапкершілігі бар адам соған қарай бастайды. Сондықтан өмірлік бұл жалпы андай тек қана бір кезеңге ғана емес, өмірлік толық. Жалпы қысқаша айтқанда, өмір сүру, дұрыс өмір сүруді үйренуге немесе сүруге көмектеседі деп айтсақ болады ғой, иә? Иә, өйткені бұл саланың барлық саласында, өмірдің барлық саласында қолданылады. Енді мынау әлеуметтік желілерді ашып қарап қалсақ, бизнес тренерлер өте көп. Яғни әртүрлі қазақша да осы тренинг өткізетін адамдар өте көп. Енді сіз бизнес тренер ретінде осы көшбасшылықтың бизнесқа әсері қандай деп ойлайсыз? Яғни қалай көмектеседі? Жалпы нақты мысалдармен айтып берсеңіз. Енді бұл бизнес тренинг саласы неге дамып келе жатыр? Өйткені бізде жалпы қазіргі заманның сол жан жақты дамуы, тек қана бір ғана мамандықты қана таңдап қоймай, жан жақты даму керек болғаннан кейін бизнесті, кәсіпкерлік саласы адамға шыңдалуға, адамның өмірлік мақсатына жетуіне бірден бір алан десек болады. Сондықтан бұл табыс көзіне де айналдырған кезде де ол керекті. Сондықтан бұл қазір өзекті мәселе. Ал бизнес саласында көшбасшылықтың рөлі үлкен. Өйткені қазір мемлекет тарапынан үлкен мүмкіншіліктер беріліп жатыр. Қазір жастар жылы деп жас кәсіпкер деген бағдарламаны беріп жатыр, грантты да жаңағындай я қайтарымсыз беріп жатыр, несиені де беріп жатыр. Қазір соңға барсаңыз бір 20-30 минуттың ішінде ИП-ыңызды да басқа тобыңызды да ашып береді, мысалы жеке кәсіпкер ретінде. Бірақ қазіргі мәселе, егер де оны ашуы барлығы оңай, соның барлығын жүргізу кәсіпкерлікті негізіне табысты болуы ғой. Сондықтан көшбасшылық қасиеттер сол кезде қаншалықты осыны жауапкершілік ала отыра, иә, басқа адамдармен қарым қатынас, осындай бәсекелестік нарықта қаншалықты сен өзіңді өзің шыңдалып көшбасшылық қасиеттеріңді таныта аласың. Сондықтан бұл жерде тек қана ашып қою ғана емес, басқа сен өзіңнің жұмысшыларыңмен бірге сөзіңді жүргізе арқылы. Өйткені қазіргі білесіздер, мамандық жаңағы таңдауда қазір ешкімді ұстап тұрған жоқ. Сондықтан тілін таба білмесең, ол басқа біреудің емес, өзіңнің де мәселең. Сондықтан барлық бұл көшбасшылықты негізгі енді мәселесі бұл, ол кім? Ол тек қана бір бұйрық беруші емес, ол ынталандырушы. Ол бастықтар бізде мысалы көбінесе кездесіп жатады. Не істейді? Бастық, мен саған бір тапсырма бердім, бітті, маған осы жұмыс ретінде, маған ана жоғарыдан түсті, мен саған бердім, оны ары қарай қалай жасайсың? Ал негізі иә, оныңда не көшбасшылықпен екеуін үйлестіре келе, ұштастыра келе, не соның екі жақтысын, қалы балансын, тепе-теңдігін ұстай отыра дұрыс қолдана білу, ынталандыру, оған жұмысты, тапсырманы қаншалықты түсінгенін қадағалай отыра, иә, дұрыс түсінгенін, оны қаншалықты өзіне керектігін соны ынталандыру, одан кейін оны тек қана сен
осы нәтижені қандай бір шаралар қолданатын, иә, бір қандай амалдармен жасалатын келесі жолы сұрап, одан бір бірінші келе мысалы жеке бір, иә, басында мысалы жұмыскер келген кезде бір жеке түсіндіріп, одан кейін не бір жетекші ретінде, одан кейін қолдау ретінде, одан кейін не бір жұмысты тапсырып қойып, одан кейін бір бұл үлкен дағдының бір керемет көрінісі. Сондықтан қазіргі салада қазір кім осы нарықта жалпы жақсы табысқа жетеді, ол тұрып өзін басқалардан өзгеше нарықтық жаңағыдай жеңіп шыққан, танытқан, жаңағы дағдылар танытқан адам жетеді. Енді жалпы баланың болсын, жалпы адамның болсын, осы көшбасшылық қасиеттерін жоюына немесе дамымауына, тұлғалық дамуына кедергі келтіретін, басып тастайтын қандай нәрселер немесе кімдер деп айтуға болады? Бұл жерде енді ең бастысы қоршаған орта. Жалпы ең бірінші дүниеге келген кезде кімді? Ата-анасын көреді. Ата-анасы, жаңа айтып өткендей, өмірлік сценарий бар. Эрик Берн деген транзактік анализде 1934 жыл жаңағыдай дәлелденген. Бұл жерде өмірлік сценарийді қабылдау, мен керекпін ба бұл өмірге деген ниетпен келеді 3 жасқа дейін. Одан кейін жалпы мен тұрып қандай өмірлік сценариймен өмір сүремін деген. Сондықтан қоршаған ортаның, ата-ананың рөлі үлкен. Иә, қаншалықты сенім бере алады, қаншалықты дұрыс бағыттай алады, иә, бір сенім беріп. Сондықтан сен бір тұрып жаңа сенімді бол, сен еркексің, нені шығарма деген, немесе тұрып сен қыз баласын оны көрсетпе, осындай болу керек деген бір бағыт-бағдары сөздері, айтамыз ғой, жаңа ата-ананың ниеті, тілегі, дұғасы пердесі қабыл болады дейміз. Сондықтан ең бірінші ата-ананың жаңағыдай күтіп отырған ата-ананың рөлі үлкен. Енді жалпы кіргізімді қоғамда жан-жағымыздағы адамдарды қарасақ, бірде дамып етіп, мен қарам жоям деп жатады да, бір қарасаңыз сөніп өшіп қалып жатады мысалы. Жалпы осының себебі неде деп ойлайсыз? Немесе осы дамимын деп қолға алған адамдардың бұның тұрақты болу үшін нелерді ескергені дұрыс? Енді ең біріншісі бұл жерде саналы түрде ашық болуы. Ең бірінші мәселе бұл ашық болуы. Неге? Өйткені қанша жерден бір жабық неге ештеңе құя алмайсың. Сондықтан адамның, баланың өзі соның маңыздылығын білген кезде, адамның өзі соның маңыздылығын білсе, бір мағыналы түрде, саналы түрде келсе, оған өзі ынтасы болады, оған өзі ниеті болады. Сондықтан бізде қазақта керемет сөздер бар, айтып жатады, әркімнің өзінің ниетіне қарай береді дейді. Сондықтан жаңа неге айтады, жетістікке жеткен бай адамдар өмір бойы даму үстінде үйренеді, жаңа сәтсіздікке ұшыраған кедей адамдар олар барлығын біледі дейді. Сол көзбен ашық болып, мен не үйренсем екен, не алсам екен, не мен бөліссем екен, қуанышпен ортақтассам екен деген ішкі ниетті ашық болуы өзі адамдарға, жалпы өмірге, мен не аламым емес, мен не өзім бере аламын деген бір ниет болса, сол кезде бір мағынасын түсіне бастайды. Не үшін мысалы кітапты алайық, бір жай оқып шықтың керек болған үшін, немесе сен мағыналы түрде соны қолдануға оқыдың, оның мағынасы ертең соның бір ол нәрсеге жаңағы реакцияң, қаншалықты сен қарым қатынасың ертең нәтижесіне де не істейді, әсер етеді. Сондықтан бұл жерде үлкен рөл атқаратын өзіміздің көзқарасымыз, одан кейін жауапкершілікті алуымыз. Жауапкершілікті, өйткені біз көбінесе не істейміз, бір болмай қалса басқа біреуден көре жатамыз, жаңағындай жауапкершілікті, барлық кеше бүгінгі нәтижең кешегі сенің іс әрекетің, одан кейін нәрсені бұл өмірде барлығы не істейді, бірден бола бермейтінін ескеру керек. Ол ешқашан болмайтын нәрсе, бірден барлығы ол дұрыс жерде, жаңағындай дұрыс жаңағындай іс әрекетте болуы, бұл бір өте келе кезеңмен келетінін ескеруіміз керек. Бүгін бір қадам болса да, бір пайыз болса да кешегіден дұрыс жасалсаң, соның өзі бір жетістік екенін түсіне білу, одан кейін ертеңгі күніне бүгінгіден бір қадам керемет жасасаң, 100 күннің ішінде не 100% болса да керемет нәрсе жасайсың. Сондықтан бір қадам мақсат қоя отыра, иә, нақты қай жаққа баратын ағынмен ғана емес, қай жаққа бағыт бағдарын білетінін, өзінің не қалайтынын білген кезде ерік жігерін оята отырып, иә, не үшін мақсат, бұл өмірлік, өйткені мақсатына жету
кетуіне мүмкін, өмірлік құндылықтары сондай қаншалықты деңгейде екенін білсе, не үшін екенін, мен не жетем деген, өйткені энергиясы жетпей қалуына мүмкін. Оның тұр бүгінгі бір ай бойы, бір жыл бойы жасайтын жұмысы, не мен өмірлік құндылығыма осыған жетем деген кезде, сол ерік жігер энергия жинап, сол энергияның жетіспеуінен болады. Оны енді жаңа алушы энергияның көздері көп негізі. Энергия алу керек. Иә, енді жаңа айтып отырмыз ғой, төрт сала болады, жаңағындай физиологиялық, жаңа интеллектуалда, жаңа ақылы немен еспен, одан кейін эмоционалды түрде, иә, одан кейін рухани, жалпы жаңағы осы жан-жақтан энергиясын жаңағыдай дұрыс ала білу, өйткені бір жағынан жақсы алып, басқа жағынан не бір кедергісі болып жатса, не бір нәрсе жетіспей, бір бақыт сезімін сезінбейтін сияқты. Сондықтан өмірлік балас дөңгелегі бар. Соны мен жаңағындай бір жұмыстан ауысқан кезде, не бір жаңағындай жұмыс жағы жақсы, саласы жақсы дамып жатыр, басқа салалар неге бір кедергі жаңағындай жасалып жатады? Өйткені бір дөңгелек деп айтып жатырық, бір жағы дамып, бір жағы жаңағындай кем, бір жағы шишка шығып тұрса, не өмірлік жаңағындай жолда, бір ұзақ жолда, иә, бір айналу қиындау болады. Көшбасшылықтың отбасында рөлі. Бұл жерде енді жаңа айтып жатырық, көшбасшының рөлі өте керемет. Өйткені бұл жерде тек қана бір атана ретінде көшбасшылықты, сол жауапкершілікті ала отыру керек та. Неге? Өйткені ең бірінші дағдылардың кереметі осы. Өйткені бізде не соны ұйымдастыра отыра, иә, бәрін не, қашан бір отбасы тұтас екенін қашан сезіне бастайды, барлығы бір ортақ мақсат болған кезде, ортақ құндылықтар болған кезде, адам баласы, жолдасы не өзінің маңыздылығын осы ортаға мен бір үлесімді қосып жатырмын деген, не үшін жасап жатқан мағынасын, бір биік мақсаттарға жету керек екен, арманын орындалатынын, әркімнің өзінің арманы бар екенін ортақтаса бөлісе отырып, бір бірін жаңағы сөзін тыңдай білуі, иә, соның барлығы кереметіне басшылыққа. Одан кейін тұрып жаңа кездесіп, кім қандай жаңа рольдерді, мысалы әкесі мен баласы, иә, бір мысалы осы мәселені не әкесі мен анасы бірге жасайды деген нәрсе ерік жігер береді. Бірлескен кезде не энергияда, жаңағындай синергияда бір топтасып жасаған жаңа көтерген жүк жаңағындай жеңіл болады да. Сондықтан иә, жауапкершілікті бірге отырып, өйткені кейбір нәрселерді бізде көбінесе не істейді, балам сен, біз шештік осыны, сен былай жаса дейді. Ол бала, ол біліп тұрса да, жасайын деп жатқан нәрсені біліп тұрса да, не жасағысы келмейді. Немесе бізде білесіздер, түнек аймақ деген болады, әйелі келіп, жолдасы келіп, жолдасына еркек адамдарға табиғаты бойынша өздері қабылдай білмейтін адамға сен ананы жаса бітті деген нәрсені еркек тани білмесе не істейді? Ол бұл сенің немесе басқа менің арманым емес деген сияқты. Сондықтан ортақтаса отырып, нені керіс, нені дұрыс, бізде Абай атамыз не істеген, өзі жалғыз қалып, ненің бұрыс, ненің дұрыс екенін әрқашан жаңағындай рефлексия дейді, жаңағындай өзіне бір не істеп отырған әрдайым қорытындылап, ары қарай немен жүремін деген. Өйткені біз не істейміз? Көбінесе адамдар өткен шаққа қадалып, болашағын жаңағындай уайымдап жүреді. Не істеуіміз керек? Болашаққа жаңа қабылдап, алғыс айтып, сол жерден бір ой түйіндеп, қорытынды жасап, қазіргі өмірмен бір қадірлеп, соны қазіргі өмірмен бақытты өмір сүріп, одан кейін болашаққа айқын мақсат қойып жүре білу, міне нағыз керемет бір осы ортақ жалпы отбасының осы көшбасшылық рольдері. Сонда өйткені көшбасшылықта не ата-ана, біріншіден айтамыз, балаға үлгі болу керек дейміз. Көшбасшылық қасиетті біз сөзбен ғана емес, жалпы іс-әрекетпен, үлгі өнегемен берген кезде, сол энергияны сезінген кезде өздері болашақ отбасыларында да соны қолдана бастайды. Енді жалпы бақытты отбасы болудың құпиясы неде деп ойлайсыз? Жалпы енді бұл жерде бақытты отбасыны жалпы қазіргі адамдар өзі сезінген кезде, жалпы қазірдің өзінде бақытты деп ойлаймын. Бірақ бұл жерде ең бірінші ескере кететін жайт, бұл жерде әркім өз орнында болуы. Иә, табиғаты біздің енді заңдылықтар, көбінесе заңдылықтардың барлығы бізге дейін, барлық өмірлік заңдылықтар, психология тұрғысынан болсын, шариғат болсын, салт-дәстүр болсын, барлығы оның бір ережелері, заңдары бар. Сондықтан табиғатымыз бойынша, жаратылысымыз бойынша
еркек өз орнында, әйел өз орнында, балаға деген жаңа мейіріммен, күту арқылы, әркім бір-біріне деген күтпей, мен өзім не бере аламын, мен қандай қызмет атқара аламын, мен жалпы өзгерту арқылы көбінесе енді проблемалардың негізгі жайты өзгертумен басталады да, неге өзің жасамайсың деген. Сондықтан өзінің өлгі өнегесімен, сол энергиясымен жаңағыдай берген кезде көрсету арқылы қандай жалпы сезін керемет екенін, қызы жүріп ана болу, жалпы әйел адамзаты болу деген қандай керемет екенін сезінсе, тұрып еркек деген нағыз осындай болу керек деген ұлдың осы ұлт санасында жалпы қалыптасса, сол кезде бақытты өзін сезініп, отбасы деген неге деген керемет нәрсе, жұмыстан шығып отбасына асығып тұру, өйткені күтетін адам бар, өйткені сен тұрып сені келіп жаңағындай дұрыс нәрселерді айтса да басқа жаңағындай миын шірітіп басқа да күтетін нәрсе емес, жалпы мен не жаңағындай аламын емес, не бере аламын, қандай үлесімді қоса аламын, соның барлығын сезіне алуы, бірген қоршаған ортамен туыстық қарым қатынасты да, жаңағындай жұмысты да, бірге тұрып сүйікті ісін де, денсаулықты да, барлығын ұштастыра отырып өмірлік құндылықтарды бірге мақсатта ала жүріп, соны әр күнін қадірлеп, бірге қол ұстасып, бір-бірімен маңдай тіреспей, керісінше қол ұстасып тіреп бір-бірін сүйіп тіреп ары қарай қадам басуы, әрбір кезеңнен тәтті сол кезеңдерден бірге өтіп, сол кезеңдердің ләззатын бірге сезінген кезде баланы дұрыс жаңағындай ішкі көшбасшылық қасиеттерді аша білген кезде, соны демеп балаға деген дұрыс бағдар жаңағындай бір өзіңді дамы немесе қатты бір тәрбиелеп кетпей, оның да бір рөлін өздерінің өмірлері бар екенін түсінгенде, әркім өзі орнында болып жалпы өзі құрал сол ережелерін дұрыс сақтаған кезде оның барлығы жақсы жасалған, соның жалпы жан жақты дамуы. Жаңа айтамыз ғой, еркек адамға жаңағындай бір сырттағы жетістік, иә, аңшы ретінде оны ескере келе, адам жаңа әйел адамға үйде отырып жалпы мына рухани жаңағындай үйлесімділік, бір керемет, соның барлығын өзінің әркімнің өзінің тілінде бір-бірін тілін таба біліп, иә, соны тұрып ескеріп, өйткені әркімнің мінез құлқы бар, оның өзінің бұрыннан келе жатқан жаңа отбасылық бір жаңағындай өмірлік көзқарастары бар, соның барлығын өзгертуге тырыспай, не керісінше кеңейтуге, бірге атсалысуға, бірге қол ұстасып жүрген кезде керемет. Сол кезде өмір деген неге керемет, отбасы деген неге керемет, үлгі өнеге бола алатындай бір дәрежеге жетіп іштей сезіне білу, осы жалпы осы жаңағындай бірге алысып жүрген иә құпиясы. Бір қатты қиын емес, бірақ осыны іске жаңағындай ақылда енді оқыған адамдар көп қой, бірақ даналық танытып соны іске асыру, өйткені кейбір кезде эмоционалды түрде не өз өзімді жеңе алуы, өйткені мына отбасы алаңы бізге не үшін беріледі, тек қана бір жайлы бір аймақ ретінде емес, осы өмірлік кезеңдерден өсу үшін екі жаңағындай инопланетянинді, біреуі Марстан біреуі Шолпаннан келіп бір жерге дамыңдар, осының барлығын еще бірге тіл табысыңдар емес, осы барлығын бірге сал жаңағыдай құрандар деген нәрсе, ол не үшін берілген, оның барлығы бір керемет осындай жетістіктерге бірге өтіп адам сол кезде деңгей жаңағыдай бір саты-сатымен дамиды. Сондықтан бұл керісінше бір тренинг алаңы десек болады, академия десек болады, мектеп десек болады. Тамаша, керемет. Жалпы негізі сіздің отбасыңызда өзгермейтін үш ұстаным немесе үш қағида? Жалпы енді бұл жерде бірінші қағида, бұл бір-бірімізге өзіміздің ойымызды, иә, біздің ойымыз, мысалы әкелік болсын, мен жалпы жаңағыдай жолдас ретінде мен өзімнің ойымды басқаға басып соны дәл айтпау, мүмкіндік беру, бір-бірімізге жаңағыдай өзгертпеу, бұл бірінші ұстаным ба, өйткені балаларымыздың өзі бір-бір көзқарас, бір-бірімізді қабылдау, мысалы дұрысымыз бар, бұрысымыз бар. Мысалы біз көбінесе не істейміз, мысалы 10 кемшілік бар ма, 10 нәрсе бар ма, соның 9-ы кемшілік болса, бір нәрсесі ғана дұрыс болса, соны көре білу, сол жерде жалпы позитивті дұрысын, мысалы өзіміздің көзқарасымызды соның өзінде бір нәрсе жақсы көре білу. Одан кейін екінші, бір-бірімізді қарсы алу. Бір-бірімізді қарсы алу, жалпы бір-біріміздің маңыздылығымызды артып, үйге келген кезде не бір-бірімізге үлгі өнеге ретінде, жолдас ретінде біз бір-бірімізді амандасып қарсы алуымыз,
Өйткені бір-бірімізді қуанышты отбасына келдік, бір-бірімізді қуанышты екенімізді тек қана бір басқа жақтан жа сөзбен ғана емес, келіп қарсы алып бірге сондай әрекеттер. Одан кейін қайтарылмайтын жалпы жан-жақты осы туыстық қатынаста, одан кейін бірге отбасылық күнін арнап, бірге көбірек көңіл бөліп бір-бірімізге, одан кейін бірге дамуымызға жаңағыдай ықпал, жаңағыдай әсер жасап, әркім өзінің жаңағыдай орнында болуы. Иә, бір құнды, тағы да құндылықтардың бірі бұл біздің өзіміздің жалпы біз жан-жақты жаңағыдай дамуымызға, бір жақты ғана емес, жан-жақты дамуымызға бір-бірімізге осындай жақсы әсер. Жалпы негізі қазіргі сұрағыма бір ауыз сөзбен ғана жауап берсеңіз, жұбайыңызды салыстырасыз ба басқалардың, басқа әйел кісілермен, басқалардың жұбайымен? Енді мен сізге бір қысқаша айтып өтірейін. Бұрын бастапқы кезеңде әрине бір жақсы ниетпен айтатынмын, бір жаңағыдай осылай жасалса екен деп. Қазіргі деңгейде енді патша мен патшайым дейміз, сол деңгейде бір өзгерту мақсатында, салыстыру мақсатында емес, жалпы шын ниетпен сұрақ қою арқылы, өзі адам жаңа таныту арқылы, бірақ ұрыс керіссіз, ешқандай бір кемшілік жаңағыдай айтусыз емес, салыстырмалы түрде емес, жалпы өзіне тұрып, өзіне ой салу арқылы ғана бір-бірімізге сұхбаттасу ретінде ғана. Жақсы, тамаша. Енді жалпы мысалы, сіз жұбайыңызды былай салыстырсаңыз, менің жұбайым жақсырақ екен деген мағынада салыстырар болсаңыз, жұбайыңыздың қандай үш ерекшелігін атап айтар едіңіз? Енді бұл жерде ең ерекше, бұл жерде ішкі ниеті. Ішкі ниеті, одан кейін бір адам затына өзі ашық болып, мен жалпы адам затқа өзім қандай жақсы қасиеттер бере аламын деген бір жақсы ниеті біріншіден. Екіншіден жалпы адам таңдамайды. Таңдамай әркімді қабылдай біліп, жаңағындай имандылықтың жаңа арқасында, одан кейін тәрбиесінің арқасында осындай керемет бір өзі мен басқа адамдар ықпал, жаңағындай ықпалына бөленіп кетпей, мен өзі жағымды позитивті қандай ықпал жасай аламын деген, мен өзім қоршаған ортамды немен өзгерте аламын деген ниеті. Одан кейін жақсы бір керемет басқа да өмірлік салада жаңағындай келе басқа да жұмыстарды таңдады, басқа да өз орнында болып, әйел адамдарға, басқаларға үлгі өнеге бола алатындай сөзімен ісі бірге жүретіні және басқалармен сол ізгі ниетпен бөлісіп жүретіні. Керемет, рахмет. Енді жаңа жоғарыда атап өттік қой, сіз деген жаңа бірнеше марапаттарға лайық болып марапатталдыңыз. Жалпы өзіңізді үздік әке деген марапатқа лайықпын деп ойлайсыз ба? Әрине, бұл сондай ниетпен, жалпы енді ең үздік деп бұл ниет енді әркімнің, мысалы, әр әкенің өзінше үздікті, өзінше бір қабілеті бар. Сондықтан әр нәрсе осы көшбасшында негізгі қасиеті солда, әркімнің өзінің мақсаты бар, арманы бар, өзіндік бір ұстанымы бар, құндылықтары бар. Сол жерде көшбасшы бола білу керек та. Өйткені неге? Мен өзім сондай әке ретінде бір барлығын ең үздік деген, енді мен ол мақтау енді бізге жараспайды, бірақ сол ұстаныммен мен қаншалықты өзім соны бір жоғары деңгейде ұстаным жасай аламын, өзім қандай бір әкелік, бір тек қана бұны бір менің міндетім деген ниетте емес, бұны мен өзімнің жалпы жан қалауым, өзімнің жалпы жаратылысым бойынша маған берген бір аманат, маған берілген бір ішкі осындай керемет мүмкіншілік ретінде, соны мен бір мүмкіншілікті пайдалану ретінде, әрине сондай бір марапатқа жалпы ондай ниет емес, бірақ жалпы сондай ниетпен жасаймыз. Тамаша. Жалпы негізі ата-ананың баласына істеген нәрсе дейтін болсақ, нелерді атап айтар едіңіз? Жалпы жаңа айтып отыр, кемшілігін көрмей, кемшілігін көріп тұрсақ та, жақсы жағын көре отырып, сенімділігін арттыру. Бірінші, өйткені бір қадам жасау арқылы бір нәрсемен қалыптастыру, басқамен қарым-қатынас жасау үшін не істеу білу керек? Өзі шынымен бірінші сенімділігін арттыру. Сенімділігін қалай арттырамыз? Жақсы сөз, жарым ырыс деп, бірінші сөзбен айту арқылы, ниетпен арқылы, кемшіліктен мысалы басқа бір қонаққа бар, басқа баланың бір несін көріп, сен неге ондай емессің деген бір кемшілік емес, күшті жақтарын ескере отыра, соны алға тартып, бір
әлсіз жақтары болса, ол дағды ғой, кейін келе ол қосылады. Сондықтан кемшіліктерін көрмей, ұтымды, күшті жақтарын, сол жақтарын көре отырып, екіншісі өзі үлгі өнеге бола арқылы, иә? Керісінше, істемеу керек нәрселер. Бірінші жақ. Істемеу керек нәрселер. Енді істемеу керек нәрселер жалпы өзі айтқан нәрсесін, жалпы өзі үйреткен бір нұсқау арқылы үйреткен нәрсесін өзі мүмкіндігінше не істемеу, көзінше соны іске асырмау. Өйткені, иә, телефонға сен көп нәрсеге назар аударады емес, соны пайдасын көрсете отыра бір дағдыландыру, иә, өйткені тек қана көрсетпеу. Одан кейін жалпы өмірге деген қызығушылығын жаңағындай басып тастамау, не істемеу, бұл үлкен басқа адам балалармен салыстырмау, бұның тұрып сен кемшіліктерін жаңағындай айта отырып басқа нелермен жаңа іні қарындастармен жалпы салыстырмау, бұны не нәрсе, өзінің ұстанымын, мақсатын басып тастамау. Арманы болса, оны тұрып не айтып отырсың, сен реально өмір сүрсей деген сияқты бір су басып тастамай, керісінше соған мүмкіндік беріп тыңдай, иә, тыңдай білу, оны тұрып қазіргі кейін кезде болатын нәрсе емес, ол есейе келе уақытында не дер кезінде соны бір көңіл бөлу, сөйлесу, оны тұрып жаңағындай ішкі несін басып тастамай, жаңағындай бір көңілсіз, назарсыз қалдырмай, не уақытында бір көңіл бөлу маңыздылығын арттыру. Жақсы. Жасамызда жалпы біздің осы айларымызда бірнеше бөлім бар. Бірінші кейс деп аталады, яғни қандай да бір жағдайдан шығу. Осы байланысты біз сізге екі кейс дайындадық. Өте қызықты. Балаңызға байланысты. Жалпы мысалы жастың үлкен ұлыңыз, тұңғышыңыз, сіз қаламаған балалармен дос болып жүр делік. Сіз бірақ олармен дос болған қаламайсыз, тәрбиелік тұрғыдан басқа жақтардан. Бұны балаңызға қалай жеткізер едіңіз? Енді біріншіден жалпы тұрып айтпас бұрын, мысалы ол балаға сол кезде түсіндірсек, мысалы ол түсінбеуіне мүмкін. Өйткені бала ол кезде өзінің көзқарасымен қалыптастырады. Жалпы баламен оның тұрып маңыздылығын, оның тұрып баланың нақты осы жағдайға қатысты бір мысал келтірмей, иә, сен дұрыс жасалған жоқсың емес, мен жалпы өзімнің өмірімде болған нәрселермен қандай қателіктер жібердім, не нәрсені ескермедім, немесе керісінше маған не нәрселер осы өмірімде көмектесті, қоршаған ортаның жалпы ықпалы қандай өзі өмірімізге, соның маңыздылығын көрсете отыра, сосын сұрақ қою арқылы, мысалы сен өзің қалай қалар едің деген сияқты ұғымға келіп, бала өзінің соны шешімі өзіндікі екенін түсіне білу, иә, жанама жобамен жалпы түсіндіре арқылы, содан кейін бір осы эксперимент ретінде қалай жасап көре аласың, бір жасап көрейік енді осыны деп бір бағыттау. Мысалы барда сен осындай жаса емес, осындай қалай қарайсың, келесі жолы сен барған кезде сұрап керек жоқ, бірақ сен тек қана өзінің ішкі несінді, сезімінді байқама, жалпы қоршаған ортада не болып жатыр, олардың қандай ықпалы, сен қандай сезімде болдың, көңіл күйің көтерілді ма, немесе керісінше жалқаулық пайда болды ма деген сияқты сұрақ эксперимент ретінде бағыт бағдар беріп, ол өзі бойынан кешіп, өзі келіп бөлісіп, а солай екен ғой, енді не істеуге болады деген сияқты бір жанама түрде бағыт бағдарын беру. Қоғамда кейбір ата аналар сен секілді, болды бұл баламен араласпа, бұл бала жаман. Өйткені қоршаған ортаның ықпалы көбірек екенін біз білеміз, бірақ әдісі әр ата-ананың ниеті жақсы. Иә, жақсы балам жақсы болсын дейді. Бірақ жаңағындай әдісі плюста минуста болуы мүмкін. Сондықтан біз не дұрыс әдіс қолдану арқылы, енді коучинг басқа да әдістерді қолдану арқылы. Керемет. Енді екінші кейсіміз жұбайыңызға байланысты. Жалпы жұбайыңызды қаншалықты танисыз деп аталады. Қазір сұрақты бірінші сізге қоямын. Сіздің жауаптарыңызды алғаннан кейін сұрақты жұбайыңызға қоямын. Қызық, керемет. Иә, өзіме қызық болып кетті, шынымен бір керемет. Жұбайыңызды қаншалықты танисыз деп аталады. Жұбайыңыздың сүйікті асы. Сүйікті асы манты деп айтсақ болады. Жалпы беш бармақ деген бар, бірақ сүйікті анасы, жаңағыда анасы манты. Жаңа манты деп айтайық. Сүйікті авторы. Сүйікті авторы. Жалпы енді ұстанымға келетін болсақ, жалпы шариғат бойынша жаңағыда не жасайды, бірақ автор ретінде, осы автор ретінде айтайын, автор ретінде көбінесе жаңағыдай оқып ұстаным жасайтын, бұл жерде енді ә...
Енді көп деген авторлар бар да, соны мен нақты біреуін жаңағы таңдау арқылы ойланбаппыз. Бірақ енді айтайын, осы автор ретінде енді мен Стивен Ковиді айтсам болады, өйткені я бірге не жасап. Сүйікті спорты? Сүйікті спорты. Сүйікті спорты десек, енді бұл жерде спорт ретінде, енді жалпы фитнес жағы ол бөлек бір не, ал спорт ретінде спорт ретінде көбінесе енді біз не істейміз, енді теннис, жаңа бадминтон немен жаңа жасаймыз, сондықтан доппен қатыстық. Сүйікті әні мен әншісі? Сол, енді жалпы, иә, біз енді біз арнайы келе осы әнші деп не жасаған жоқ, біз көп деген, біз енді сүйіп тыңдайтын ол қазақтың жалпы осы бір сүйікті әні деп айтсақ, жалпы бізге екеумізге де ұнайтын ән, жалпы екеумізге де ұнайтын ән бұл жерде Жанболат пен Жазираның жалпы сен маған сүйді үйреттің деген бір жалпы керемет бір әні. Сүйікті түсі? Сүйікті түсі жасыл. Жасыл. Хобби? Хоббиі жалпы осы өмірлік даму, енді психология саласында осындай даму ретінде бір осы жалпы жаңа бөлісуі тренинг саласы, осы психология саласында хоббиі сүйіктісі деп айтсақ болады. Жақсы, тамаша. Енді бізде қысқа және нұсқа деген айдар бойынша сұрақтар болады. Бұл сұрақтарға тек қана бір ғана иә немесе жоқ деп, немесе бір ауыз сөзбен, жа, адамның аты немесе бір ауыз сөзбен айтсаңыз. Жақсы, керемет, қызық көп. Қызықты болып бара жатыр. Балаларыңыз дұрасыз ба? Жоқ, кезінде болған, қазір жоқ. Жақсы. Адам бойында сізді жиіркендіретін мінезі? Жалпы барлық адамдарды қабылдаймын, бірақ жалғандық. Жалғандық. Жақсы. Әйеліңізге тұрмыстық істерде көмектесесіз бе? Әрине. Иә. Ең соңғы оқыған кітабыңыз? Ең соңғы оқыған осы Стивен Ковидің отбасылық жаңағыдай дағдысы. Жақсы, тамаша. Қарыз бересіз бе? Жалпы жағдайға байланысты бермеуге тырысамын, өйткені жаңа аюдың қызметін атқармай, бірақ жалпы иә беремін. Бересіз, жақсы. Тарихта кімді үлгі тұтасыз? Тарихта Абай Құнанбаевты. Жалпы енді ол шариғат бойынша бөлек, ал тарих деп айтып жатырық, Абай Құнанбаевтың жалпы осы екі жақты да алып келген қазақтың да салт дәстүрі. Сондықтан бізде бір ерекшелік те сол, жалпы психология саласында ұлт дәстүрді да жалпы осы біздің өмірлік салада жаңағыдай дінімізді да бірге ұштастырып келеміз. Сондықтан бір несі негізде. Жалпы жасымызда қорытынды ретінде қазақтың әкелеріне қандай ақыл кеңес айтар едіңіз? Мен жалпы ақыл кеңес емес, бұл бірігіп жасайтын деп ойлаймын, өйткені бірге жаңа тек қана жасаңдар нәрсе емес, осыны бірігіп ел болып еркектердің ең бірінші тұратыны жауапкершілігімізді арттыру. Иә, одан кейін өмірлік сатыда бізде бір жайсыз аймақ болады, соны кеңейту. Ерік жігерімізді көбейту, одан кейін аманат берілген нәрсеге қиянат жасамау, одан кейін бірігіп жалпы қоршаған ортамен барлық жан жағымызбен жақсы мәміледе болу, жақсы амалдар арқылы өзіміз өнеге тұтып, бірге осы не береміз, жалпы не аламын емес, не бере аламын деген бір ниет болу, одан кейін бір ұлымызға жақсы керемет бір үлгі тұтып жаңағыдай тәрбиелеу, қызымызға жақсы сөздер арқылы тәрбиелеп емес, жақсы сөздер арқылы қыз бала болғаннан бар болуын, әйелдерін қабылдауы, одан кейін өте құндылықтарын, әр нәрсенің өзінің орнында екенін, бір жақты ғана өмір саласын жаңағыдай үлгі тұтап жүре бермей, жан жақты өмірдің денсаулығымызды да, отбасымызды да, керемет жаңағыдай өзіміздің сүйікті ісімізді да көшбасшы ретінде жауапкершілікті алу, жан жағымызбен не бірге осыны не жасай аламыз деген ниет болу. Сондықтан ер адамдарға жаңағы жалпы айтатыным бірге не бірге ары қарай дамып тұру. Иә, бірге иығымызды тіреп, жаңағыдай мен не білемін емес, мен жалпы не үйрене аламын, өзім не бере аламын деп ашық болу. Рахмет. Жасамызды осы алтын уақытыңызды қиып, бүгін сізге сұхбат беруге келіскеніңізге сізге көп-көп рахмет айтамын. Және де бағана өзіңіз айтқан үздік әке ретінде сізге біздің отбасы, бақыт отбасы, отбасылық кеңес орталығының атынан шағын сыйлықты қабыл алдым. Көп-көп рахмет сіздерге де. Керемет бұл жобаны мен жалпы естіген кезде бірден жаңағындай
қарап шықтым. Одан кейін шақыруыңызға осындай керемет бірге жаңағыдай ұйымдасып, бірге осы ниет білдіріп, көшбасшылығымызды бірге танытып, осындай керемет, сауапты, ізгі амалдар жасап жүрген сіздерге де көп-көп рахмет. Жобаларыңыз іске аса берсін. Бізде шынымен саналы ата-аналар, жалпы қоғамдар осы бірігіп, жалпы осы керемет нәтижеге бірге жете берейік. Соның барлығын дамып, керемет жетістіктерге жете беріңіз. Көп-көп рахмет. Рахмет сізге. Деген нәрсе бар. Осы Жасұлан Мырзаға түскен кейс, жұбайыңызды қаншалықты танисыз деген айдар болды. Сол бойынша біз Жасұлан Мырзаға сізге қатысты бірнеше сұрақ сұрады. Қазір сол сұрақтар сізге сұраймыз. Екеуіңіздің жауаптарын салыстырамыз. Жауаптар не істеген жоқ, солай жоғарыда отырып? Нет, бізде прямой эфир болды. Ақ болып тамаша, онда кеттік. Сүйікті асыңыз? Менің сүйікті асым? Манты. Тамаша. Сүйікті авторыңыз? Сүйікті авторы қазақша, орысша. Жалпы? Клод Штайнер, Стив Джонс. Жақсы, привет. Сүйікті спортыңыз? Йога, бассейн, плавать люблю. Жүзгенді жақсы көремін. Сүйікті әншіңіз бен әні? Аха, әнші, сүйікті әнші, иә? Әнші және әні? Қарақаттың әндері ұнайды. Қай әні ұнайды? Ана бесік жыры, сол жақсы. Сүйікті түсіңіз? Сүйікті түсім розовый, зеленый-ді жақсы көремін. Розовый емес пе, случайно? Розовый емес пе? Розовый-ді жақсы көремін, бірақ енді біз мұсылман болғаннан кейін жасыл түске жақынмын, себебі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам. Ауылдан бірінші розовый шығып кетті. Да, розовый-ді жақсы көремін, біріншісі зеленый негізі, жасыл түс. Хоббиіңіз? Хоббиім спорттан ба или қалай? Өмірдегі хоббиіңіз? Өмірдегі хоббиім қонаққа бару, жаңа консультация өткізу, консультация адамдармен жаңа кеңес өткізгенде, жеке кеңес өткізгенде бір рахат сезімге бөленемін. Жақсы, рахмет. Өзгеріс болғанда адамдарда. Жақсы, рахмет. Аха. Рахмет сізге.